Қарлығаш әр үйге бақыт еласын. Осында атаумен ерекше қажеттілігі бар бала тәрбиелеп отырған отбасылар арасында өткен байқау қорытындыланды. Қайырымдылық айлығы аясындағы шараны облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы ұйымдастырды. Қазақ қарлығашты қастерлеп кие санаған. Бұл құстың қасиеті жайлы аңыз әңгімелер де аз емес. Қарлығаш үй төбесіне ұя салса, бұл отбасы бақ берекеге кенелет деп ырымдаған. Мұндай байқау қарлығаш әр үйге бақыт ұяласын деген атаумен екінші рет ұйымдастырылып отыр. Бүгінде өңірде ерекше қажеттілігі бар бала тәрбиелеп отырған 3000-нан астам отбасы бар. Олардың ең басты арманы перзентін қайткен күнде де оңалту, аяққа тұрғызып өмірге бейімдеу. Салтанатты шарада облыс әкімі орынбасары Бақытжан Нарымбетов ертеңгі күнге сенім артып, үмітін еш үзбеген қайсар ата-аналарға аймақ басшысының атынан алғыс айтты. Қарлығаш әр үйге бақыт ұяласын деген шара өте керемет атауы қойылған. Мемлекет тарапынан әрбір отбасыға ерекше қолдау көрсетілуде. Соның ішінде ерекше балаларымызды тәрбиелеп жатқан отбасылардың ата-аналарына ерекше сыйымызды, құрметімізді, алғысымызды білдіргіміз келеді. Отбасыларыңызда тек қана бақыт ұяласын шараға әрбір қатысушы отбасы, мен ойлаймын, жеңімпаздар. Сайыста жүлделі үшінші және екінші орынды оралдық Гайсиндер отбасымен Бөкей Ордасы ауданының Есқалиевтер жанұясы еншілет. Ал жеті перзент тәрбиелеп отырған өнегелі отбасы Теректілік Молдахметовтар әулеті байқау жеңімпазы атанды. Марапат біздер үшін күтпеген болды, сондықтан да ризамыз. Рахмет. Жолдасым алтын алқа иегері. Балдарымыздың алды жетіліп жатыр. Ерекшелігіміздің баламыздың біздер өзімізге 13 жылдан кейін келгесін оны бақыт деп санаймыз. Ең басты біздің бүгінгі кейіпкеріміз қазір 3-ші сыныпта оқиды. Баламыздың диагнозы қойылмаған, қабылдадық, мойын сұндық. Баламызға көп нәрсе білдіртпейміз. Баламызда сол жағынан өмірге құлшынысы өте жоғары. Алланың берген сыйы деп есептеймін. Өйткені баламыз қазір 3-ші сыныпта. Өз оқу екпіндісі, ударник, үш тілді білет, қазақ тілін, орыс тілін, ағылшын тілін. Мен ойлаймын, балаға жақсы көңіл қараспен, жақсы көңілгеймен қарасаңыз, оны ерекше деп санамасаңыз, балаңызды жақсы ғұмыр кешеді деп есептеймін. Отбасы құндылығын дәріптеу, сонымен қатар ерекше қажеттілігі бар ұл қыз тәрбиелеп отырған ата-аналарды қолдау, оларды көпке үлгі ету басты ұстаным. Байқауда қала және облыс аудандарынан барлығы 13 әулет бақ сынады. Бірінші кезең олар деген жаңа портфолиосын міндетті түрде видеоролик отбасы туралы және деген аннотациясын, қандай отбасыдан шыққан неше баласы бар, қандай ерекшеліктері. Бұл конкурстың мақсаты осы ерекше балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға қолдау көрсету. Салтанатты жиында сондай-ақ түрлі аталым бойынша үздіктер анықталып, естелік сыйлықтар тарту етілді. Гүлден Аюпова, Алтынбек Майкенов, Алихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.